Аты-жөнім Бедешева Гүлнара Бағдәулетқызы. Мынау Ақсай мешіті Жұбанова момышұлындағы. Мен осы жерде сауда жасағаныма діни заттар сатумен уже 2013 жылдан бері айналысамын. Мына кішкентай дүкеншікте, осы дүкеншікте 2013 жылдан бері өзімнің нәпақамды тауып жүрген адаммын. Міне осы кішкентай дүкеншікте. Төле би Жұбанова момышұлындағы Ақсай мешіті. Ақсай мешіті. Ақсай мешіті. Міне осы жерде 2013 жылдан бері жұмыс жасаймын. Магазинде. Осы магазинде өзім нәпақамды тауып жүрген адаммын. Енді 3 күннен бері имамдар бұның арендасын 150 мың еді, 100 мың бересін деп көтеріп жатыр. Соған анан Айып имам Мұсабек деген 100 мың еще плюс светімен дейді. Мен айтам, карантин кризис кезінде қандай 100 мың теңге десем бой бермейді. Ертеңгіден ответіңізді айтасыз. Я десеңіз, договор толтырып, договорға отырамыз. Жоқ десеңіз, келіспесеңіз, ертеңнен бастап жауып тастаймыз, алып тастаймыз дейді. Ақсай мешіті. Ақсай мешіті осында істейді. Мұсабек деген Айып имам осы Ақсай мешітінде. Бұрын кезінде осында имам болған. Қазіргі мүфтидің туған інісі. Қайда барсаң онда бар деп тұрмаған. Мен мына кризис кезінде қалай 100 мың айына 100 мың теңге еще плюс светсен қалай төлеймін. Айтсам, түсіндірсем бой бермей жатыр. Ақсай мешіті. Мешіттің ашылған өзі бүгін ғана. Ақсай мешітінде осылай кішкентай ғана дүкен. Айына 50 мың аренда төлеуші едім. Енді маған 100 мың төлейсің, әйтпесе орынды босат, алып тастаймыз деп жатыр. Мен бұл тауып отырған нәпақам. Мынандай кризис кезінде олардың хақысы жоқ 100 мыңға көтеруге. Доллармен есептеп тұр Мұсабек деген.